Жауаптар берілген. Соларға байланысты біз сұраулы сөйлем құрастыруымыз керекпіз. So, what's your name? My name is Brian Halley. Енді оны мына жерде сұрайды. Бүйтіп сұрасақ болады. How do you spell your last name деген сияқты. Вот. Осының бәрін сөйтіп толықтырып шығамыз. Так, мына жерде мына диалогты тыңдайық. Төртінші тапсырма. Сіздер диалог тыңдайсыздар. Сол жауаптарын сіздер белгілеулеріңіз керек. Қайсы жауап айтылды? 38 бе, 48 бе мына жерде мысалы. Мына жауап па, мына жауап па? Мұқият тыңдап отырып жауап бересіздер. Және әдеттегідей осы сөздердің бәрін жазып жаттап алатын боласыздар. Ал достар, келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.